Атыраулықтары бұдан былай жол құрылысын онлайн режимде бақылай алады. Бұған жаңа модуль мүмкіндік береді. Тіпті тұрғындар жаңа жүйе арқылы өздеріне қажетті көшені тауып, жол құрылысына қатысты өз пікірлерін қалдыра алады. Тілшіміз тарқатсын. Бұл жылдыз ықшам ауданның орталық көшелерінің бірі көп жыл күтіп, қол жеткізген тас жол құрылысы былтыр күзде ғана аяқталған болатын. Алайда өздеріңіз көріп тұрғандай, жол әр жерден ойылып, кедір-бұдыр шоқалаққа айналған. Енді бұл олқылықтың орны толатын болды. Себебі тұрғындар жаңа модуль жүйесі арқылы жол құрылысын онлайн режимде көріп, барлық ұсыныс талаптарын құзырлы органдарға жеткізуге мүмкіндік алады. Жол жөндеу технологиясы бұзылған жағдайда мерген мекемеге тапсырма беріледі, оны жөндеу жөнінде және де оны жөндегеннен кейін халыққа хабардар етіледі. Өткен жылы өңірде 371 шақырым жол салынған. Бұл 2016 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есеге көп. Биылда облыс орталығындағы жолдарды салумен жөндеуге ерекше көңіл бөлінген. 90 айына дейін жалпы ұзындығы 280 шақырым болатын 330 көшеге асфальт төсеу жоспарланып отыр. Ол үшін заманауи озық технологияларды енгізуде қолға алыныпты. Яғни биыл төселетін асфальт құрамы мен сапасы барлық стандарттарға сай болмақ. Атап өтетін жайт, 2017 жылы жол құрылыс жұмыстары басталған 311 көшенің бүгінгі таңда 95 шақырымды құрайтын 165 көшесіне толықтай асфальт жабындысы төселсе, қалған 106-9 шақырымды құрайтын 146 көшеге, ұзындығы 78-1 шақырымды құрайтын 110 көшеге асфальт жабындысының төменгі қабаты төселді. Және де 28-8 шақырымды құрайтын 36 көшеге манағы асфальт жабындысының беткі қабаты төселіп жатыр, міне өздеріңіз қазір көріп тұрғандағыдай. Сондай ақ биыл Атырау Орал тас жолының 20 шақырымы, оған қоса Атырау Ақтау бағытының Дастор кенті мен Құсары қаласында және Ақтөбе Атырау бағыты бойынша Атырау қаласына қосымша айналма жолдар салынады. Гүлшат Бақбергенқызы, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі.